30 жылдық тәжірибені, игі дәстүрлерді қалыптасқан, әрі қарай жеткізуге қаншалықты дайын, әлде зумерлер қазір уайымдайтыны басқа ма? Все мы в ответе воспитания молодежи. Родители, школа, аким, бәріміз. Самая тяжелая задача – это развить и построить такую систему патриотизма, при котором бы наша молодежь отдавала должное поколениям. Біздің ол бренд, ассамблеядағы бірлік халықты, ол өте бір төрді. Бұндай әлі басқа ел бізден үлгі алу керек. Преодоление этих недостатков, усиление патриотической работы – это очень большой вклад, который делает ассамблея. Әрбір азамат дүниеге келген отан алдында ант алу парыз. Мы впитали лучшие традиции казахского народа, когда, извини, он может не доесть, но гостя своего примет. Жастар бар жерде болашақ бар. Казахи настолько генетически сильный народ. Армысыздар қымбатты көрермен, биыл елімізде мерейлі даталар өте көп, солардың бірі Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығы. Міне енді жылды қорытылып жатырмыз. Ал үлкен ұйымның мақсаты, жалпы миссиясы достықты дәріптеу, ұрпақтар сабақтастығы және игі дәстүрлерді әрі қарай жалғастыра беру. Осы орайда біз енді арнайы ел ағаларын шақырып отырмыз. Таныс болыңыздар дейін десем, барлығы да сіздерді біледі қоғамда. Бақытжан Ертай ағамыз халық қаһарманы, Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі, және Владимир Башко ағайымыз, ол да Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі және Ақсақалдар кеңесінің мүшесі. Қош келдіңіздер, 30 жылдық құтты болсын. Рахмет. Көңіл күй бәрі жақсы ғой, тамаша, денсаулық. Өте дұрыс. Өте жақсы. Өте жақсы. Өте жақсыны жетіп жатыр. Владимир ағай, қазақшаңыз қалай, жақсы ма? Немножко. Жақсы. Но заседание Мажилис парламента старался вести на казахском, и получалось. Лайк қоямыз олай болса. Бастайық бірден. Енді Ақсақалдар кеңесінің мүшелігінде, жалпы ассамблеяның мүшелігінде жүргендеріңізге біраз жылдардың жүзі болды. Ол жаңағы тәжірибемен сіздер жақсы таныссыздар. Және осы Ақсақалдар кеңесі өз миссиясын қоғамда тиісті деңгейде орындап жатыр ма? Бақытжан аға, өзіңізден бастайықшы әңгімені. Бірінші, мынау ақсақал бар жерде ақыл сұрау бар. Жастар бар жерде болашақ бар. Осы ақсақалдың ақылын тыңдап, құлақ салған жастар болашақтың есігін ашады. Біздің бабаларымыздың қалған дәстүр, ақсақал көрсе ассалаумағалейкум дейді. Ақсақал өзінің ақылын айтады. Осы кәрі жастарға өте зәру. Ақсақалдардың ақылын тыңдау. Ақыл, айттым, ақсақал бар жерде ақыл сұрау бар, жастар бар жерде болашақ бар. Біздің болашағымыз жастар. Олар бұзылған жоқ. Ол кейбір жастар бұзылып кетті жоқ. Олар өз заманымен өмір сүріп жатыр. Бірақ қол ұшын беру. Оларға біраз жолдың жағын көрсету, жақсы жағын. Қиыншылыққа қаласуын, ол ақсақалдардың парызы. Міне қазір Владимир Николаевич осы жыл құтты болсын. Бірге бұрыннан келетірміз. Кегіз айтам, достар жүрсін қайда, мен досымның бірі. Осы тағдырда, осы дос болып талай асудан бірге өтіп жатырмыз. Енді бүгін шақырғандарға рахмет. Міне 30 жыл өтіп баратыр, бірақ бұл биылғы өтіскен істеген іс-шара өте орын өтті. Сол миссиясын тиісті деңгейде атқарып жатыр ма? Ұйым, ассамблея. Егерде мен мақтағанды жек көрем, бірақ мақтанғанды да жек көрем. Бірақ мен мақтанам. Осы қазіргі жұмыста ассамблеяда бірге жұмыс істегенде, бұл кегізді былай қараушымын, ассамблея не істеп жатыр бұлар? Қазір өзім келгеннен кейін түсініп жатырмын, жұмыстардың оңай емес деген. Елмен бірге кездесу, айту, бес саусақ бір емес. Әрқандай арғара, бірақ осылардың бәрін жұп қылып, бір қылып, біздің ол бренд. Ассамблеядағы бірлік халықты, ол өте бір төрді. Бұндай әлі басқа ел бізден үлгі алу керек. Сосын осы бірліктің үйінде отырмыз қазірміз. Сізге айтайын, осы келгелі бері осы таңғалып ырза болып отырмын. Осы ассамблеяның біріккеніне, осы сөздерін талай ақсақалдармен аудандарда аралап шықтық. Бәрі жерде болдық. Түркістанда болғанда өте жақсы кездесу болды. Сөйерде біздің президентіміз
Қасым Жомарт екеуі кездесіп өзі ақсақалдардың алдында сөйледі. Міне осының бәрі әрине бұл керек нәрсе. Біз енді жаңа айтып кеттім, бекер емес, осы ассамблеядан үлгі алу керек. Міне 30 жыл ары қарай осы жастар осыға қарап, енді жастарды өсіп келе жатыр, ол жастар қарап, осыларға сүйсіне қарап, біз соларды қол ұшын беріп, Алла бұйыртса үлкен жаңағы бірлікке. Әр жастар ары қарай, біз қанша 136 ұлт бар екен. Соның бәрі бір елде кім бұны істеп жүрген? Жаңағы тіл емес сайраған, оны істеп жүрген ассамблеяның жігіттері, ассамблеяның жаңағы мүшелері, ақсақалдар мүшелері, қай жерде болса да осы біздің біріккенімізді, бір ұлт екенімізді, біз қазақ елін бәріміз санаспаймыз, анау мынау ел, мынау ел, біз бір ұлт деп санаймыз. Біз қазақстандықпыз. Сол себептен осы ассамблеяның жұмысы ары қарай жалғасатынына көзім жетеді. Бірақ сол ассамблеяны бір осы сіз сияқты елдерге көрсететін шығар. Күніге сөйлесіп тұрса, ассамблеяның мүшелерімен, енді ондай телефонда уақыт жоқ, бірақ ближе осылардың жұмысын көрсету, ассамблеяның жұмысын көрсету, меніңше ол үлкен дүние и парызымыз. Жақсы. Владимир Карпович. Я хочу сказать, что вообще в прошлом году ассамблея сделала очень серьезный рывок в структурном развитии всей ассамблеи. У нас были созданы советы аксакалов, у нас были созданы до этого советы матерей, сейчас советы журналистов или объединение журналистов, творческих работников. Почему? Потому что это все элементы работы в обществе, которые касаются большого количества людей. Что касается института Совета аксакалов, я полагаю, что это великое решение, которое было принято на Ассамблее народа Казахстана, где возвратились мы к нормальным степенным традициям, при которой аксакал это был носитель высшей морали в самом маленьком ауле и, извините, в большом городе. Потому что почему степь так уважительно относилась и относится к аксакалам? А потому что в них включена вся жизненная мудрость, начиная с момента рождения, когда он начинал, извините, маленький, но уже не вылазил из отары, из кошары, чистил, работал, помогал. И когда он рос и рос вместе с, проходя все трудности жизни, а ведь вот я однозначно всем говорю, уважаемые господа, вы почему не удивляйтесь, что у нас казахи настолько генетически сильный народ? А потому что вы просто представьте, вы там по замкам, по всяким, с этими дубы рубили, печки топили. А здесь в маленькой юрте рождается такая кроха, и сколько ему нужно генетической и физической силы, чтобы выжить, не простыть, не застудиться, и как родители его должны сберечь. И он все равно преодолевает и вырастает сильным генетическим, который может на лошади скакать 2 суток, и, извините за выражение, и не есть 3 суток. И вот это воспитало, но воспитало как раз генетическую сильную общность нации. Но второе, что в конечном итоге мудрость казахов заключается в том, что уважать мнение старших, потому что они никогда не желают зла младшим, и они стараются им рассыпать крохи того великого жизненного пути, который они накопили за все время. И я всегда всем вспоминаю, извините, не надо было участкового милиционера и тратить там много-много денег. Надо было одного аксакала с клюкой, который, проходя, и если кто-то не поздоровался, вот правильно Агаша сказал, извините, он просто его обихаживал или камчой, или вот этой палкой, и до того быстренько доходило, что, оказывается, надо с уважением относиться, потому что он носитель лучших традиций народа, и его нужно беречь, потому что его мудрость может спасти племя, род, село и так далее. Вот площадка АНК — это же всегда про дружбу, в том числе и сегодняшняя наша съемка. Да. Поэтому, да, будем, наверное, в этом заданном нам, да, вот направлении двигаться. Ақсақалдар кеңесі, да, круто, классно, что они есть, это мудрость, что вы есть, но насколько молодежь готова перенимать этот опыт? Заповедь сохраняется ли «почитай отца и мать»? Мы как-то в пылу
обезьянничества перед Западом и перед их красивыми кино, которые снимаются в Голливуде, мы как-то утратили во многом свою самобытность. И эта самобытность и уважение к своей истории, оно всегда было нам присуще. Вот мы с Бахрижаном Иртаевичем, извините, и были этими пионерами, и не мичуринцами, как это, октябрятами, Да. и комсомольцами, и в партии, и, извините за выражение, ничего плохого нам не говорили, но потом кому-то понравилось, чтобы из нас выжечь вот эту, особенно из молодежи, выжечь вот эту работу по формированию внутреннего стержня патриота Родины, который готов, особенно мужчина, должен не жалеть жизни своей, защищать свой народ, защищать свою родину, отстаивать свою территорию. Вот это формируется не сразу и не вместе. И когда мы вот слишком задемократились, мы как раз начали терять вот эту вот работу по формированию настоящих воинов, настоящих защитников. И тем более на лучших примерах, а у нас примеров, извините, выше крыши. Вот я недавно нарвался на ролик, вы, наверное, тоже его видели, когда Сталин говорит, эта страна, эта республика, она практически во многом защитила весь Советский Союз. Потому что в первые дни, в первые месяцы, которые прошли, даже месяц в отдельных местах, когда немцы, фашисты перемолотили первые части, которые стояли в Украине, в Молдавии, в Прибалтике. И кто защитил Москву, кто защитил Центральную Россию, кто, вернее, Центральный Советский Союз, центральные регионы, чтобы позволить подтянуть сибирские части, провести мобилизацию в глубоком тылу, подтянуть силы и вступить в борьбу. Извините, казахстанские дивизии. И мы этого никогда не должны забывать. Никогда не должны забывать те 500 000 человек, которые у нас полегли на полях войны. Мы не должны забывать, что мы защищали и Ленинград, и Сталинград. У меня отец 4 пули получил под Сталинградом, работая служа в железнодорожном батальоне. И, извините, у нас Актюбинская и Кызылординская дивизия, сформированная на Западе, полегла полностью под Ржевом и помогла подтянуть и развернуть оборону Москвы. Москвичей, Панфиловская дивизия, то есть наши все дивизии, а это 1 200 000, даже сейчас говорят, что уже 300 000 наших бойцов, защитили и позволили высшему руководству Советского Союза подготовиться и в конечном итоге разбить врага у преддверии столицы. И вот мы об этом должны знать, и об этой операции, вы знаете, есть такое выражение, кто плюет свою историю, тот получает выстрел из пушки из будущего. И вот мы должны вот этим заниматься. И я понимаю, что молодежь не воспринимает. Она вот сидит вот так вот. Да что, сейчас заходишь куда-то, если раньше мы хохотались там всеми этими кафе, ресторанами и прочим, а сейчас гробовая тишина, и все вот так. Начиная с взрослых, кончая мелкими самими, и все молятся. Вот. И в этом отношении, конечно, у нас сейчас самая тяжелая задача – это развить и построить такую систему патриотизма, при котором бы наша молодежь отдавала должное поколениям, понимала свою ответственность за настоящее и строила то светлое будущее, которое позволит им и их детям жить лучше, чем предыдущим. Енді логикалық түрде біз келесі тақырыпқа шынымен ойысып жатырмыз. Бұл әскер тақырыбы. Қоғамда көп талқыға, сынға ұшырайтын тақырыптардың бірі. Себебі жоқ емес бар, өкінішті жағдайларды көп естіп жатамыз, әсіресе соңғы уақытта. Неге олай? Және ақсақалдар кеңесі ықпал етіп жатыр ма? Мен осы сөзді Владимир Карповтың қайрықтығын бастайын. Біз бала кезімізден тәртіпке үйренгенбіз. Міне, октябрьонды кисең, ой, тіпті героевшасы қаһарман. Галстук кисең, үлкен адам боласың. Комсомол болсаң, тіпті бұлай үлкен жолға түскенде боласың. Ол патриот қайда кетті? Ол патриотты жоғалтып жатыр. Міне жаңа Владимир дұрыс айтып жатыр. Көшеге шықсаңыз, қолында сотка, көзінде очки бітеді, кетіп барады. А бізде ауылда амандаспай көрші. Қолымдағы телефон лақтырып жібереді. Мен әкесі өстім. Мен 8 айлығымда әкем қайтыс болып кетті. Сонда көрші баласын ұрса, мен жылайтынмын.
шешем айтты, сен ақ жылап отырсың, сені ұрып жатқан жоқ деп, мен әкем жоқ ұратын деп жылайды. Бірақ Қазақстан еліміз әкесі өскен жоқпыз. Әкелеріміз болды, жол көрсетті, соны біз алып келатырмыз. Ал қазір не болып жатыр? Мына Владимир Карпин 100%-мен келісем. Бірақ енді сөзбен де ана жетіп тастамай тұрмыз. Неге? Қазір көп адамды жүрекпен патриот айта алмайды. Трибуна шалаттығын айтады, бүйтеді, сөйтеді, а бірақ жүректегі сөз қайда? Нағып біздің ата-бабаларымның сөзін айтпайды. Мысалы, Бауыржан Момышев айтқан: "Ей, қайран қазағым, өз еліңде құл болсаң, басқа елдің құл болмайсың" дейді. Қандай сөздер? Ал қазір көбісі Бауыржан кім екенін білмейді. Ал енді мынау қазіргі мен бүкіл Қазақстан қаһармандарымен еңбегінің төрағасымын. Көбісі білмейді. Қанша қаһарман бар екен, қанша ел батыр бар екен. Бұрын Союз кезінде мынандар іліп тұршы еді. Армияға бару ол алдағы емес. Не обязательно быть в армии. Ну, принять присягу перед Родиной он должен. Себебі ол отаншыл қызмет. Егер де бір нәрсе болса, сен ант бердің ғой. Нағап тәртіп біздің нарушил дисциплину, он должен ответить. Біз айтып, если я нарушу свою присягу, пусть меня окарается вся ненависть трудящихся. Қандай сөздер? Какие были слова, когда мы присягу принимали? А если бы қазіргі молодежь, жастар осыны ант алып, отан алдында ант берсе, олар жауапкер болады. Там бросил мусор, ты же присягу принимал? Что ты эту родину бросаешь мусор деп? Осында, а ол жоқ. Поэтому еще раз біз сіздің осы телевидениеңізді айтайын. Тағы да қайталаймын. Әрбір азамат дүниеге келген отан алдында ант алу парыз. Все мы в ответе за воспитание молодежи. Родители, школа, аким, бәріміз. Баланы жастан дейді. Жастан тәрбиелеу біздің парызымыз. Әрине, әрқашан мен айтамын, командир сарбазды өзінің баласындай, інісіндей, досындай тәрбиелесе, сонда сарбаз оны ағасындай, досындай сыйлайды. Все начинается с строя, дисциплины. Поэтому я вот неспроста взял вот книгу. Вот это должно быть Бауыржан Момышев. Здесь его сказаны слова. Я бы хотел, обращаясь к всем военным, министру обороны, воспитательным вооруженных сил, чтобы это было полевой сумкой любого командира взвода и роты, любого сержанта. Он мог, чтобы открыть и прочитать. Любое слово это сказано поучительное, любое слово это воспитательное, это патриотизм Бауыржан Момышев. Екі тілде жазылған екен, иә? Осы я зачитаю. Тәрбиелі тәртіптің құлы. Тәрбиелі тәртіптің құлы. Тәртіптің елдің ұлы. Дисциплина – это ребенок отчизны, если перевести. Вот такие слова. Где они? Тәртіпке бағынған құл болмайды, мысалы, иә? Где вот осыны нағып алып жүріп, командир взвода полевой сумкасында болу керек. Раз, открыл, да, и прочитал вслух. А у нас этого нету. Теперь к военным опять. Потому что я имею полное право, мы с Владимиром Карпиным, что мы прошли, мы носили шинели и знаем, что такое окоп. Но другой вопрос. Армия келген сарбаз, ол әлі піскен жоқ. Қандай тәрбиеде өмір сүрген біз білмейміз. Вот я вам прямо скажу, вот, Владимир Карпин, у меня был командир полка Виктор Рачкаленко. Он как случайно зашел в нашу 4-ю роту, и там командир взвода, тумбочка, а там письма. Я писал письмо каждому солдату домой. Писал: давайте вместе воспитываться с вашего сына. Расскажите, в какой среде он рос, какие у него были друзья. И он удивился, оказывается, это письмо поднял, сразу дал команду построить полк, замполиты, командир. Кто? И письмо пишет солдатам. Все молчат. А что, говорит, Бахтян, ты молчишь, выйди со строя, вот твои письма. И вот тут же я командиром роты стал, но рота, взвод, 3 года моего. Да. Отлично была рота, вот можно, если поднять этот интернет. Рота, взвод, отлично, рота, отлично, дают мне орден Красной Звезды, Владимир Карпович, я вам рассказал, по-моему. Все присвояют Москве орден Красной Звезды, полевой здесь. Орден Красной Звезды дают замполиту.
который 3 года, 3 месяца, мне дают медаль за отличную службу и палас. Супруг говорит, да ладно, говорит, вот, главное, палас, говорит, дома будет. Вот, поэтому... Ну, это сложности наградной политики. Поэтому я, конечно, переживаю за те дела, которые сейчас иногда негативно покроют в вооруженных силах. Да наши дети, вот он, Владимир Карпович, там рос, он знает это все, не с потолка. Поэтому, в любом случае, армия – это наша. Мы не должны про армию плохо говорить. Өз армиясын жаман айтқан адам, ол өзін сыйламаған адам. А бірақ соның жақсысын көтеру керек, жаманын жасырмай жою керек. Әңгіме жасыруды емес. Жою керек, бірге. Ал енді қазір заман, вот только что Владимир Карповичем я этим говорил, Нурбеком, ну, обстановка не такая уж простая. Очень сложная обстановка. Глубокое знание, гениальность нашего президента в чем заключается? Он профессор международных дел, профессионал. Смотрите, сколько у нас гостей приезжают, где он только не бывает. Но это же должны мы должны это же поднять, поддержать. В рамках ассамблеи, как вот Аксакалдар кеңесі в частности может на это повлиять? Ведь армия это не только про там тарбие, воспитание и так далее, это же еще много культуры, много национальность. Ну, в принципе, да. Ведь вот наши папы, дедушки, ваше время, вы с теплом, точнее, да, вспоминаете об этом времени, о своих армейских товарищах, а сейчас что не так? Вы знаете, я бы хотел сказать, мне в свое время посчастливилось сразу после института попасть на службу в Панфиловскую Фрунзе, дивизию. в вашем случае, да? Да, попасть во Фрунзе, в Панфиловскую дивизию, известную, 282-й полк, там ордена Боевого Красного Знамени, ордена Суворова, там такой орден. А потом я был командиром батареи, назначен там, получил повышение за эти 2 года и был командиром батареи в батальоне на Курдае и, извините, в том батальоне, где было 28 гвардейцев-панфиловцев. Я до сих пор помню эту койку политрука Клочкова, которая была заправлена аккуратно, все следили, приходили молодые бойцы, им все это показывали. И я думаю, что вот такие примеры, ведь примеров-то очень много. Я еще раз вам хочу сказать, что столько героев, сколько у нас было, сначала у нас была цифра 500 с лишним, а сейчас уже историю перебирая, то больше 600 героев Советского Союза из Казахстана. И это были многонациональные герои, это были те, кто бегали вместе по одним улицам, дружили, дрались, защищали, извините, были всегда горды, что они вот, пионеры и прочее, и потом они, не щадя живота своего, защищали Родину. И вот это надо сформировать, потому что вот то, что нам бросили забугровые трудящиеся малоприличные, как что, оказывается, бывшая война, это не наша война, это не война казахского народа. И вот эти вот вещи, это делается специально. Почему? Потому что человек, гражданин, формируется тогда, когда он глубоко знает историю подвигов своих предков, это раз. И во-вторых, он на этой истории делает выводы и понимает, что кто, если не я, если я это не чту. Но я хочу сказать, что вот сейчас, говоря о патриотическом воспитании, вернусь немножко к изменению структуры, вот сейчас мы образовываем и организовываем молодежные ассамблеи в вузах. Это очень великое решение, это очень большое движение, потому что надо идти. И вот там мы встречаемся с молодежью, мы встречаемся с бойцами и начинаем им рассказывать про историю, про подвиги наших предков. Вы знаете, что самое печальное? Правильно, не знают ребята у нас историю. А почему? А упущение чье? А чье упущение? Всех. Начиная государственной машины, Министерство образования. Слушайте, у нас про
Великой Отечественной войны во многих учебниках истории написано, по-моему, меньше, чем про что-то там происходило в Европе и так далее. Хотя это наши подвиги. Это, слушайте, ну вот у нас только в Кокчетавской области, в Сандыктавском районе с Великой Отечественной войны пришло 8 героев Советского Союза. Это я просто навскидку привожу. У нас дважды героев. У нас в Целиноградском районе Акмолинской области, извините, Кашкарбаев родился, у нас Бигельдинов родился, вон рядом с аэропортом у этого озера, там его аул стоял. И таких возьмите Беду, нашего Леониду, дважды героя Советского Союза. Это о чем-то говорит. Это говорит о том, что патриотизм в конечном итоге он возвращается чем? Безопасностью государства, крепостью государства, авторитетом государства и, самое главное, созданием условий по нормальному развитию страны. Вот это вот мы должны понимать, и я хочу сказать, что ассамблея это, в принципе, был ответ на очень серьезные процессы, которые шли после развала Советского Союза. Еще раз хочу подчеркнуть, я все время это подчеркиваю, Баке знает, что мы единственная республика из бывших республик Советского Союза, которая прошла без единой капли крови период развала Советского Союза. И несмотря на национальность нашей страны, а у нас был национальный состав на 91 год, знаете какой? 40% казахов, а 60% представителей всех других национальностей. И несмотря на то, что никто не обозрился, никто на раздрай не пошел, потому что у нас было заложено до этого вековая дружба в степи, взаимопомощь. Мы впитали лучшие традиции казахского народа, когда, извини, он может не доесть, но гостя своего примет, бас поставит, извините, бешмармаком угостит. Потому что была великая мудрость степи. В чем она заключалась? Уходящий, довольный тебя гость – это в конечные элементы твоей безопасности, это раз. И во-вторых, это элементы формирования уважения к твоему роду, к твоим предкам, к всему столбу шижире, который у тебя есть. То есть вот эти вот вещи, которые мы не должны забывать. И ассамблея этим вооружается. И мы сделали так, что практически возникающие проблемы, когда почувствовали, что у нас не хватает площадки, я в свое время, ну это мой личный пример, когда у нас в Кочетаве был начальником УКГБ, у меня там пошли терки между азатовцами и казаками. Почему? Потому что приносят мне, докладывают, слушайте, говорит, азатовцы говорят, что из Омска идет танковый полк для того, чтобы разобраться с казахами, значит, и защитить русских здесь. Я 2 телефона хватаю, говорю, какой полк, какой Омск, где Петропавловск? Ну-ка, ты что там, с дуба упал? Нет. Через 2 дня мне приносят вторую информацию. В Кокчетав едет 4 состава, набитых молодыми ребятами, казахами с Чимкента, разбираться с казаками. Те, значит, бегают, друг друга пугают. Я что делаю? Я их собрал себе в кабинет впервые в жизни, они аж вот так не могли, думали, уйдут они отсюда или не уйдут. И сказал, ну вы что делаете? Ну вы же по этим улицам вместе бегали. Вы что, друг друга спросить не можете? Вот вы почему сказали, что танковый полк? Ну до нас слухи дошли. Я говорю, ну слушайте, ну вы же в конце концов, я понимаю, Узун-Кулак это главное наше достижение мировой цивилизации. Ну вы же могли где-то спросить, прийти официальной власти. Ну они так, ну вот так получилось. Я говорю, а вы, господа, там среди казаков 3 чемпиона Советского Союза по дзюдо, по самбо, 1 по тяжело, такие шкафы сидят. Говорю, ребята, а вы где нашли 4 эшелона или 3 эшелона казахских ребят? Да вот нам сказали. Я говорю, слушайте, если вы еще раз будете вот это распространять и разбалтывать ситуацию, извините, заходите, тогда отсюда точно не выйдете. Зачастую многие конфликты межэтносные, да, в нашем обществе, они решаются именно так сказать, Абсолютно, подпольно. В этом и абсолютно. есть ценность каждого человека, который есть в ассамблее. И я хочу сказать, что вот в этом как раз и возникает реакция власти. Власть не должна бояться каких бы то ни было слухов, разговоров, тенденций. Она должна идти и, имея серьезный авторитет, все время говорить. И мы вот как раз ассамблея,
А мы сейчас делаем очень много для того, чтобы воспитывать этот патриотизм, всю эту работу. Еще раз повторюсь, мы сейчас очень сильно занимаемся молодежью. Практически сейчас наконец-то у нас заработал закон. Вот если вы внимательно почитаете все послания нашего президента, во всех посланиях президента у него вот такой блок о чем? Да. О сохранении мира, согласия, использовании всей силы закона против тех, кто разбалтывает и расшатывает нашу ситуацию. Вы знаете, наша история очень богатая. Очень богатая. Я что-то однажды занялся, а что у нас было в царские времена? Ага, у нас в царские времена, извините, помощники царей были казахи. Великие, великие генералы, великие батыры, которые, извините, своим интеллектом, мощью и мужеством завоевали такие вещи, что о них кто-нибудь сейчас вспоминает? Нет, ну это не модно. Да. Это не модно. Извините, про героев, которые, извините, вот дважды герои, просто герои, кавалеры Ордена Славы. Вы где-то в прессе вот видите там? Нет, это сейчас неинтересно. И в этом беда. И я хочу сказать, вот на преодоление этих недостатков, усиление патриотической работы, это очень большой вклад, который делает Ассамблея. Жастарды көп айттыңыздар әңгіме барысында. Сол жастар 30 жылдық тәжірибені, игі дәстүрлерді қалыптасқан, әрі қарай жеткізуге қаншалықты дайын, әлде зумерлер қазір уайымдайтыны басқа ма, аға, қалай ойлайсыз? Жаңа Владимир Карпыш өте жақсы айтып кетті. Ассамблея жастарды ұмытқан жоқ. Ассамблея өте үлкен патриоттық тәрбие жұмыс істеп жатыр. Оның біз халық батырлары, емгірлері ассамблеямен келісім жазғанбыз. Бірге жұмыс істеп жатырмыз. Біздің жұмысымыз параллельно. Ассамблея батырлар не істеп жатыр? Жастар тәрбиелеу. Ол біздің жұмысымыз, бір жұмысымыз. Сосын бір жұмысты бір істеп жатырмыз. Бәріміз жұмысымыз бір. Еліміздің тыныштығы, бақуаттығы, туымыздың мәңгілігі, жастардың болашағы. Осының бәрі жүріп келгенде біз бір саптамыз, бір жұмыстамыз. Сол себептен жаңағы осы ассамблеяны тағы басын бұрып армияға да жеткізу керек. Армияда бұл кісілердің жұмысы, қазір біздің ассамблеяның жұмысы селбаса да, армияға ассамблеяда барып тұру керек. Ассамблея біз болып тұрмыз енді. Енді мен ассамблеядамын ғой. Бірақ көбейту керек дейсіз. Сол себептен біздің қазіргі істеп жатқан жұмысымыз ол бәріміздің жұмысымыз. Бір. Енді бұлай бекер бәрі жақсы болды деп айтсақ, ол дұрыс емес. Жұмыс істеу керек. Әр уақытта инициатива беріп, позитив, ар жағы беріп, тарихты талқылап, сөйтіп осы тірлігімізді ары қарай баса беруіміз керек. Много говорится о молодежи. Владимир Карпович, как вы считаете, молодежь готова ли перенять этот 30-летний опыт, добрые традиции, добрые направления, которые задали никто не готов сам от рождения воспринимать то, если в отношении него не реализуется целая система государственных, общественных, политических мер, и из него не воспитывается гражданин. Уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Амандықта жүздесе берейік, мирного неба над головой и пусть, да. Рахмет большое за ваше уделенное время, қысқасы. Да. Қымбатты көрермен, назарларыңызға көп рахмет, жақсы күндерде жолыққанша.